Кешар қымбатты телекөрермен эфирде өңіріміздің дарынды әрі жалынды жастармен жарқын жүздесу жазайтын жастар бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Гүлсезім Әбдіжәлел және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Ендеше қымбатты көрермен студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Бүгін студиямызда қонақта нөмірі 30-шы орта мектептің мұғалімі Ақмарал Құрманалиевна. Және де нөмірі 32-ші мектептің мұғалімі Кәмшат Сағынғанқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Бүгінгі қонақжай студиямызда сіздерді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Енді ендеше сұхбатымызды бастасақ, екеуіңізде осы қазіргі таңда оқушыларды білім нәрімен сусындатып, білім беріп жүрсіздер. Осы мұғалімдік жолға қалай келдіңіздер? Жалпы енді кішкентай кезімізден бастап, әрбір баламны адамның ол ұстаз болу арманы ғой. Кішкентай кезімізде шығарма жазғаннан бастап, апайымызға қарап еліктеп, мен де өскенде ұстаз боламын деген сияқты. Өсе келе әр мамандықтың қыр-сырын тани бастайсың, әр мамандықтың өзіндік ерекшелігін байқайсың, әр мамандықтың өзінің қиыншылығы мен қызығын қарайсың. Соларды таңдай келе осы ұстаздық жолды таңдап келдім өз басым. Негізіне айтады, ұстаз болу жүректің батырлығы деп. Енді бұндай үлкен де ұлы мамандықты таңдау әрбір адамның бала күнгі арманы, өсе келе соны жүзеге асырдым деп ойлаймын. Мен шыны керек негізінде бала кезімнен ұстаз болуды негізі армандамаған едім. Дәрігер боламын деп ойлағанмын. Бірақ алайда мектептегі ұстазым Замира Тыныштықұлының арқасында мен оған ұқсағым келіп, еліктеп, осылай ағылшын пәнінен сабақ бергім келіп, оның жүріс-тұрысына, сабақ бергеніне, методикасына қатты қызыққан болатынмын. Сондықтан осы жолға ұстаздық жолына түскен болатынмын. Иә, Ақмарал, сіз ағылшын тілінен сабақ бересіз. Ал Кәмшат? Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің. Иә, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Енді бізде сіздер осы республикалық үздік жас маман байқауына сайысына қатысып, сол жақтан жүлделі орын алғансыздар. Оқ бойы озып шықтыңыздар. Қаншама қатысушының ішінен. Енді осы сайыс туралы кішкене әңгіме өрбітсек, бұл сайыс туралы қайдан естідіңіздер? Қашан болды? Бұл жарыс негізінен өткен оқу жылында болатын. Бұл жарысқа жаңа жарыстар туралы мектептерге әртүрлі хабарлама қағаздар келіп түседі. Сол хабарламалардың арқасында сосын мектептің шешімі бойынша маған қатыс деп айтқан болатын. Мен өзім қатысып, осыны жастар мен балалар қауымдастығы орталығы ұйымдастырды. Сол орталықтың төрағасы Жандос Табылған ұйымдастырған. Сол кісіге жаңа жеке жұмыстарымызды жіберіп, шарттар бойынша портфолиолар тапсыру болды, әрбір жетістіктерімізді тапсыру керек болды. Соларды тапсырып, осындай нәтижеге жеткенбіз. Иә, қымбатты көрермен, бізде Кәмшат Сағынған қызы үздік жас маман 2021 байқауына қатысып, жүлделі 3-ші орында жеңіп алды. Енді Ақмарал? Мен де негізінде мектептің ішіндегі жетекшімнен естіген болатын. Осылай үздік жас маман 2021 өткен оқу жолында ұйымдастырылған болатын. Сонда республикалық сайыс өтен деп жатыр. Жас мамандардың ішінен негізі мен былтыр өзім мектепке енді бірінші тұрған болатынмын. Сонда кішкене күмән болды, қалай мен қатысамын деген сияқты. Бірақ жетекшім маған қатысыңыз деп ұсыныс білдірді, ұсыныстан бас тартпадым. Сол бірінші осындай республикалық бірінші сайысым болатын қатысқан. Жас маман болғандықтан кішкене бір сенімсіздік, бір осындай қобалжу болды ғой енді сізде. Дегенмен осы үздік жас маман байқауына қатысып, Ақмарал, бізде жүлделі бірінші орынды жеңіп алдыңыз. Иә, құттықтаймыз шын жүректен. Енді мына жерде бізде сертификат тұр екен, бұл да осы сайыста берілген. Иә, бұл нешінші орынға? Үшінші орынға. Иә, бізде үшінші орынға үздік жас маман 2021 байқауында 20 мың теңге сыйақы берілген екен. Шын жүректен құттықтаймыз, Кәмшат. Ал Ақмарал, сіз 50 мың теңге көлемінде. Иә, ал Ақмаралға бірінші орын алған жүлдегерге 50 мың теңге сыйақы берілді. Иә, расында бұл еңбектің ақталғанының белгісі деп білеміз, мұғалімдердің еңбегі. Енді осы сайыста сайыс қандай жүйемен өтті? Қандай байқаулар болды? Қандай не көрсеттіңіздер? Қандай жұмыстар болды? Ең алдымен ол біздерде өзіміздің жеке портфолиомызды дайындадық. Жаңа жарыстарға қатысқан грамоталарымызды, мадақтамаларымызды дайындадық. Одан соң біздер жаңа Инстаграм парақшамызға, жеке парақшаға жасалып жатқан жұмыстарды жүктеген болатынбыз. Және жаңағы Амеда парақшасын
отмечать. Белгілеп отырдық. Сосын тағы да бір нелер, эссе жазу болды, мақтанышым, мамандығым мақтанышым тақырыбында эссе жазу шарты болатын, ең бірінші шарт сол. Яғни түрлі сайыстарда бақ сынасып, көп деген қатысушының арасында оқ бойы озып шықтыңыздар. Осы байқауға қанша мұғалім қатысты? Бұл байқауға жалпы республика көлемінде өткен байқау болғандықтан Қазақстанның барлық өңірінен қатысқан болатын. Барлық өңір, біз осы марапаттау кезең осы Ақтөбе қаласында өтті. Сол кезде басшылдыға Маңғыстау облысы ие болған, Ақмола облысы екінші орынға ие болып жатты. Барлық Қазақстанның өңірінен ұстаз мамандығын таңдаған әрбір жас маман қатысты. Өзінің бағын сынады, иә. Осындай республикалық байқауларда Ақтөбе өңірінің ұстаздары шетте қалмай жүлделі орындарды иеленгеніне біз шын жүректен қуаныштымыз. Және республикалық байқау болғандықтан бұған өңіріміздің, мына республикамыздың түкпір-түкпірінің барлық қалаларына мұғалімдер келді. Енді осынша мықтылардың ішінен орын алудың өзі бір ерлік деп ойлаймын. Енді осы ұстаздық жолға келдіңіздер, біреуіңіз өз арманыңыз бойынша, біреуіңіз ұстазыңыздың бағыт-бағдар беруі бойынша қай жоғары оқу орнын тәмамдадыңыздар? Мен осы Ақтөбе қаласындағы Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетін тәмамдаған, филология мамандығы бойынша. Кейін магистратураны Башкирияда, Уфа қаласында 3 жыл сонда оқыдым магистратура мамандығы бойынша. Содан кейін қазір осы Ақтөбе қаласындағы Мария Құрманғалиева атындағы номер 32-ші Тұңғыш мектеп гимназиясында қызмет етіп келемін ұстаздық мамандығында. Мен Сақтаған Байышев атындағы Ақтөбе университетін аяқтаған болатынмын 2018 жылы. Содан соң бірақ мектеп жолына бірден түспедім. Алғашында жаңағы оқу орталығында жұмыс істедім 2 жыл. Содан кейін өткен жылдан бастап мектепке, 30-шы мектепте жұмыс істеп келе жатырмын. Расында осы қиындығымен қызыға қатар жүретін ұстаздық жол деп айтамыз. Жаңадан бері сұхбат барысында біз жас маман деп айтып жатамыз. Осы ұстаздық жолға түскендеріңізге кәмшат сізгенше жыл болды? Мен қазір жұмыс жасап жатқаныма осы 8-ші жыл бұйырса аяқталғалы тұр. Керемет. 8 жыл болды. Ақмарал? Менде міне 2 жыл оқу орталығында және осы 2-ші жылым мектеп қабырғасында. Осымен 4-ші жыл болады осы оқу жылы. Керемет. Енді жаңадан бері осы үздік жас маман байқауын тілге тиек етіп жатырмыз. Жалпы мұғалімдердің қазіргі таңда қатысатын интеллектуалдық сайыстары, көптеген байқаулар өте көп. Осыншама уақыт аралығында осы байқаудан бөлек қандай сайыстарға қатыстыңыздар? Жетістіктер негізі көп. Енді 8 жыл еңбек өтіліміз болғасын. Дегенмен де осы соңғы кездегін айта кететін болсақ, осы жақында шығармашылық педагог республикалық 2021 осы желтоқсан айында өткен, сол байқауда 2-ші орынға ие болдым. Педагогикалық олимпиадада 1-ші орынға ие болдым. Көп негізінен алғыс хаттар алынып жатырған, құрмет грамотасы, осы облыстық қалалық білім бөлімі басшыларының алғыс хаттары, жетістіктер көпшілік. Менде негізінен былтырдан бері жинаған грамоталарым да бар, аз емес. Соның ішінде жаңағы облыстық пәндік олимпиададан 1-ші орындар, былтыр 2-ші орын, биыл енді 1-ші орынға келдім. Және де жаңа облыстық білім басқармасынан құрмет грамотасы. Керемет. Расында біздің қоғамымызда мұғалімдердің алатын орны өте ерекше. Себебі бала тәрбиесінде мұғалімдердің атқаратын қызметі зор деп айтуға болады. Енді осы ұстаздық жолда еңбек етіп жатырсыздар. Енді жалпы қиындығымен қызыға қатар деп айтамыз. Қазіргі таңда мектеп оқушыларына білім беруде, білім сапасын арттыруда, тәрбие беруде осынша уақыт аралығында қандай қиындықтармен жолықтыңыздар? Енді біз ондай мен мектебім қиын мектеп деп айта алмаймын. Қаладағы ең бетке ұстар мектептердің бірі 32-ші мектеп гимназиясы. Білімі, тәртібі, талапқа сай. Сондықтан әзірге ондай қатты қиыншылықтар болған жоқ. Керісінше жетістіктер, қуаныштар көп. Әрбір шәкірттердің жетістігі, әрбір ұстаздың жетістігі. Бірге қуанамыз, бірге
марапаттаймын, солармен бірге жетістікке жетіп келе жатырмыз. Менде ең басында жас маман болғасын, қиыншылықтары болады деп ойладым. Бірақ егер менің ойымша, әр адам өзінің ісін сүйсе, мысалы, мұғалімдер сабақ бергенді ұнатады. Өз бойымда мен балаға деген білім нәрін сусындандыру сияқты қасиеттер барды. Және балаларға соны үйреткім келеді, бірдеңен біліп кетсін деп. Сондықтан мен оған ондай аса қатты қиыншылықтар болған жоқ. Расында ұстаз болу ол жүректің батылдығы деп айтамыз. Енді осы ұстаздық жолда еңбек ету ол қазіргі таңда көптеген адамның арманы деп айтуға болады. Ол ұстаз болу үшін де, расында өзіңіз айтқандай, бір нәрсені үйретемін. Алдында отырған оқушы менен білімді алып кетсін, үйренсін, ұстаздан шәкірт озар дейді, шәкірттер менен осысын деген етпен ұстаздар балаға сабақ береді. Енді осы қазіргі таңда ұстаз боламын, болашақта осы жолға түсемін деген оқушыларға қандай ақыл кеңестеріңізді берер едіңіздер, Кәмшат? Ең бастысы ол сол таңдаған мамандығын шын жүрек қалауымен өзің сүйсең, ол мамандықта сен жетістікке де жетесің, жеңіске де жетесің. Болашағы осы ұстаздық мамандығын таңдағалы отырған жастарға айтарым, ең бірінші өз мамандықтарыңызды жақсы көріңіздер, сүйіңіздер, сол мамандыққа адал қызмет етемін деп адамда өзінде ең бастысы ниет болу керек. Және де әрі қарай мен ол мамандықты таңдадым, ол мамандық маған не береді деп емес, керісінше мен ол мамандыққа қандай өзімдік үлесімді қоса аламын, не бере аламын, ертең болашақ алдында отырған жастарға, шәкірттерге, оқушыларға не үйрете аламын деген сияқты оймен түссе екен деймін. Болашақта бізде қазіргі таңда көп қой, ұстаздық мамандығы сұраныс өте жоғары қазіргі таңда. Сондықтан жақсы мамандар көп болсын деп тілеймін, үздік шәкірттеріміз көп болсын деп тілеймін, жетістікке жеткізетін. Ал менің тілерім ең бірінші, жаңағы осында ұстаздық жолын таңдап, ойға келіп отырған жас мамандар болсын, мысалы мектеп түлектерінің де ойы болған шығар, ұстаздық жолына түсем деген. Ең бірінші, егер сол үсті сүйіп таңдаса, өзінің қолынан келетін, осылай ұстаздық жолына түскісі келетін жастар болса, онда ең бірінші шыдамдылық тілер едім. Содан соң жаңа өзінің бойына деген бүкіл қасиеттерін, жақсы қасиеттерін, ізденімпаздылық, сондай бір жаңа бір методика мүмкін, жаңа қабілеттер мүмкін өзінің бойынан табар, сондай жаңашылдыққа құштар болуын тілер едім. Расында ізденімпаз болып, әртүрлі методикада балаларға сабақ беріп, оның үстіне сабақ балаларға қызықты болу үшін де осы ұстаздың ізденімпаздығы ол бірінші рөл, ең бірінші рөл атқарады деп айтуға болады. Енді сұхбатымыз жақсы өрбіп жатыр. Енді осы тұста кішкене ой сергітіп, бой сергітіп бір ойын ойнасақ, ендеше Кәмшат сізден бастайық. Келіңіз, мына жерге тұрыңыз. Келіңіз. Енді бізде қазір бір сұрақтарды сіз оқисыз, Ақмарал бізде осы сұрақтарға, осы сөздерді табуы тиіс. Сіз оны айтпайсыз, тек қана белгілі бір іспен ғана көрсетесіз. Телефон. Планета. Сіз енді бұған жақындап келе жатырсыз. Бұл да бір, не деп айтсақ болады, осы табиғаттағы бір құбылыс деп айтуға болады. Кемпір қосақ. Сіз жақындап келе жатырсыз, айта беріңіз, осындай құбылыстарды біз күнделікті көріп жүрген. Түнде шығады. Ай. Айтпаймыз, кішкене ойлансын. Теледидар. Жазу. Жоқ. Бұны енді оқушылар да, мұғалімдер де күнделікті өмірде қалам. Қалам. Айна. Бұл да сіздердің күнделікті қолданатын құралдарыңыз. Ұялы телефон, кітап. Жақсы. Айтпаймыз, Кәмшат. Ақмарал кішкене ойлансын. Мұғалім. Дұрыс. Домбыра. Тамақтану.
Тағы да көрсетеміз, қалай, ол процесс қалай болады. Алып жатыр бір нәрсені, Камшат, алып жатыр. Білімнерін. Айтпан. Яғни өзі түсінікті. Сізге түсінікті, жейтін белгілі бір зат. Жанна Камшат, былай бір нәрсе көрсетті. Істеп жатыр. Нанды турап жатыр. Я, яғни нан. Я, Камшат, сізге көп-көп рахмет. Өте керемет, енді Ақмарал. Үй, мектеп, тақта, жазу, бор, сақина, жүрек, домбыра, гитара. Чайник, чай. Так, да, процесс ты курсите, мы же на Камшат курсит кинди. Ты-то, бывает. Халай была жалпы был процесс. Был так интересно, ты бездон колданат на мыс. Чай еще, кисе. Жалпы Камшат жақында кезжат, я Ақмарал? Ага. Так, так, кішкене ойланамыз. Сіздің айтып жатқан сөздеріңізге ол да ұқсас. Шай, нан, сүт, кофе, сок, су. Керемет, жақсы отырамыз. Кішкене ой сергіті, бой сергіті балдық деп ойлайым. Енді сұхбатымызды одан әрі жалғастырсақ. Енді қазіргі таңда барлығымызға белгілі, соңғы неше жылдықта, екі жылдықта осы мектептің жалпы бір, біз біле бермейтін көптеген термесіздер мектептің қолданысына, мұғайымдердің күндекті жұмысының қолданысына енді деп айтуға болады. Мысалғы, бір жыбы, тұр жыбы деп айтамыз, дұрыс айтып отырым ба? Да, осылардың жаңағы толық нұсқасын айтып өтсеңіздер. Бір жыбы, тұр жыбы, ол бөлім бойынша жиынтық бағалау, бір жыбы, тұр жыбы, 90-дық жиынтық бағалау, қазіргі бағалау жүйесінің түрі. Иә, жаңа ойын барысына осы сөздерді негізі қосу деген ой болған, дегенмен де енді осылай күнделікті өмірде осылай қысқартып айтатындықтан бұл түсініксіз болып қалады, көп адам негізі түсіне бермейді. Бұндай жүйенің енгізілгеніне неше жыл болды? Соңғы 5-6 жыл болып қалған сияқты шамамен. Енді жаңартылған оқу бағдарламасы осы мектепке енгізілгеннен бастап БЖБ, ТЖБ, 90-дық және бөлім бойынша жиынтық бағалау, яғни бөлім бойынша қазір кітаптарда әрбір тақырып бөліммен беріледі. Сол бөлімді күнделікті сабақ айтып, не істегеннен кейін бөлім бойынша жиынтық бағалау бір алынады арнайы балалардан. Сол бөлім бойынша олардың оқығанын, үйренгенін қорытындылау негізінде. Не үйренді, не білді де бағалау мақсатында. Дұрыс айтасыз, бұрынғы кезде біз оқыған жылдары, осыдан 5-6 жыл бұрын, бізде 5-4 деген бағалау шкаласы бойынша бағалады. Біз және бұған үйреніп қалғанбыз. Ал қазіргі таңда формативті бағалау 10 балдық жүйеде өтеді қазір. Иә, 10 балдық жүйеде. Ал 100 балдық жүйе деген болады ма? 100 балдық жүйе жоқ. Әзірге 10 балдық жүйе, жаңағы 90-дық жиынтық бағалауда бал санына байланысты кейде 30 бал болып жатады. Кейбір пәндерде 15 балл, 10 балл деген сияқты балдық жүйемен бағаланады. Иә, жаңартылған оқу бағдарламасы деп жатырмыз ғой, осындай жаңадан сөздер енді жалпы енді енгеніне бұл өзгерістің көп уақыт болмаса да, қазіргі таңда сіздер үйреніп қалдыңыздар. Оқушылар да бұған үйреніп қалды. Жалпы ең алғашқы жылдары бұл жаңартылған оқу бағдарламасы енгізген кезде сіздер мұғалім болып қызмет атқарып жүрдіңіздер. Жалпы кез келген өзгешелік ол жақсылықтың, жаңашылдықтың бастамасы дейміз. Алайда өзгеше шелікке бірден үйреніп кету, ол кішкене қиындық туғызатыны белгілі. Алғасында бұл мектеп жұмысына қалай әсер етті? Қалай ойлайсыздар? Ол бірден барлық сыныпты, бірден жаңартылған оқу бағдарламасына көшірген жоқ. Белгілі бір мақсатта оны
біртіндеп барып, класс сынып-сынып бойынша ауыстырып отырды. Сол арқылы кішкене ұстаздарға да, оқушыларға да жеңілдеу болып кеткен сияқты, үйренісу, оған қалыптасу, бір нәрсегенде бірден үйренісіп кету ол қиыншылық туғызады. Кішкене баста бағалау жүйесінің кезінде енді былай түсініспеушіліктер болып қалып жатады, кейде түсіндіріп жатасыз, оны жекелеп ата-анаға бөлек, оқушыға бөлек деген сияқты. Ал негізінен қазіргі таңда оған барлығы қалыптасты, үйренді, қоғам үйренген сияқты жалпы мектеп бойынша. Иә, дұрыс айтасыз. Себебі әрбір мұғалімді жаңартылған оқу бағдарламасы бойынша арнайы курстардан өткізді, арнайы оқыттырды барлығын. Бүгінде барлықтарында ұстаздардың жалпы жаңартылған оқу бағдарламасы бойынша арнайы сертификаттары бар, білім беруге жарамды. Ал Ақмарал, сіздерге бұл өзгеріс қалай әсер етті? Жаңартылған жаңа оқу бағдарламасы бойынша өз пәнімде, мысалы, ағылшын тілінде көбінесе бұрында айтылымға көп көңіл бөлінбейтін. Бірақ жаңартылған бағдарлама бойынша айтылымға негізінен ең басты назар айтылым, тыңдалымға көбірек көңіл бөліп жатыр. Сол маған ұнағаны бөлімдік жиынтық бағалауда, бізде 90-дық жиынтық бағалауда өзінің шарттары бойынша, мысалы, жазылыммен оқылым бірінші бөлімдік бағалауда, екінші бөлімдік бағалауда айтылым мен тыңдалым болады. Және оқушылар оған үйренген, арнайы алдын ала дайындалып, біліп жүреді, айтылым болайын деп жатыр. Осындай сөздерді, жаңа бөлім бойынша өткен сөздерін қайталап, айтылымға дайындалып келеді, дағдыланған олар, үйреніп кетті. Сондықтан осы жаңағы біздің жаңадан қосылып жатқан жаңа деп санауға болады. Енді жаңағы бөлімдік БЖБ, ТЖБ деп жатырмыз. Олардың барлығы оқушыларға қиын емес деп ойлаймын. Өйткені олар күнделікті үйреніп жүрген затын өз білімін көрсетеді. Әсіресе менің ең қуантатыным, біздерде тілдік пән болғасын, әсіресе ең бастысы өмірде қолдана алама оны. Айтылым бойынша сол жағы мені қуантады. Сөйлеуге үйретеді балаларды. Бұрын мұғалім көп сөйлейтін болса, қазір керісінше бала өз ойын айтады, бала өз ойын жинақтайды, өз пікірімен санасады, өз ойын білдіре алады еркін. Сөйлеуге үйретеді. Иә, Кәмшат, Ақмарал, дұрыс айтасыздар. Қазіргі таңда енді жаңа айтылым тыңдалым деп жатырмыз. Көбіне мұғалім бағыт-бағдар беріп тақырыпты кез келген бір тақырыпты түсіндірсе, ал әрі қарай оны алып кету оқушының өзінің қолында. Яғни ол көпшіліктің аудиторияның алдында шығып сөйлеп, жаңағы айтылым, тыңдалым деп жатырмыз, осының барлығын мектеп кезінде меңгеріп шығуға ол құқылы. Енді осы өзгерістердің қатарында бізде тағы да бір жаңа өзгеріс бар. Бұл өзгеріске енді түсу сірә мұғалімдерге қиын болған шығар деп ойлаймыз. Себебі бұрынғы кезде біз журналды күнделікті пайдаланатын едік, ал қазір бұның барлығы электронды форматқа көшті. Қазіргі таңда бұл өзгеріс бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Толықтай көшіп болды ғой қазір? Иә, қазіргі таңда мектептердің барлығы күнделік жүйесімен жұмыс жасайды. Яғни күнделікті бағалау, жаңа айтып өткенде формативті бағалау, әр баланың сабаққа қатысымы, формативтік бағалауы, үй тапсырмасының берілуі барлығы электронды түрде жүргізіледі. Алдын ала тақырыптар толтырылып, күнделікті үй тапсырмасы беріліп, бағалар күнделікті формативтік бағалаумен күнделік арқылы электронды журналға күнделік негізінен сол арқылы бағаланады. Сол арқылы қарайды балалар. Біз айтып өткенде кез келген өзгешелік ол жаңашылдықтың бастамасы деп жатырмыз. Бұл электронды журналдың ең басты ерекшелігі сіздер ғана емес, мұғалімдер ғана емес, оқушы ғана емес, үйдегі отырған ата-ана да күнделікті баласының сабаққа қатысымынан, бағасынан хабардар болып отырады, иә? Әрбір ата-анаға жеке логин пароль және оқушыға логин пароль беріледі. Сол күнделік кезет бағдарламасына кіріп, сол форматта кіріп, баласының күнделік сабаққа қатысымы, күнделікті оның алып отырған бағасын, барлығын үйдегі ата-ана жеке бақылай алады. Иә, енді осы тұста мұғалім тек қана осы өзі ұстаз болып балаға сабақ үйретумен қатар емес, психолог маман деп те айтуға болады. Әр баламен психологиялық тұрғыда жеке-жеке индивид тұлға болып қалыптасу үшін оларға мұғалімнің көмегі өте зор деп айтамыз. Тіпті мектептегі екінші анасы деп айтамыз ғой. Осы тұста не айтасыздар? Осындай бір жаңа өзгешеліктер оқушылардың психологиясына қалай әсер етті? Қазіргі таңда балалардың барлығы қалыптасты, үйреністі оған. Қазіргі таңда ол күнделік кезет бойынша не болмаса жаңағы БЖБ, ТЖБ бойынша балаларда түсінбестік жоқ. Қалыптасып кетті. Ең бастысы бұл жаңа айтып отырсыз ғой, мектеп
әрбір ұстаз психолог. Шынмен де қазір әр баланың көңіл күйіне, оның жағдайына қарай отырып, сен онымен сырласа білуің керек, оның жағдайын түсіне білуің керек. Ең бастысы, әрбір ұстаз өзінің алдында отырған баласын жақсы көрсе, онда оған ешқандай қиыншылық тумайды. Өзінің алдында оқушыларын, шәкірттерін шынайы жақсы көру керек, шынайы қабылдау керек, және шынайы сол балаға білім нәрімен сусындата білу керек, сол баланы. Менің ойымша, әр оқушы бірдей, ешқандай оқушы кемде емес, артықта емес, және ұстазының алдына келгенде барлығы көздерім мөлтілдеп, барлығы солай қараған кезінде бәріне бірдей білім берген келеді. Және де оқушымен ең бастысы дос ретінде қарасаң, мысалы менде жасөспірімдер бар, олардың енді мінездері құбылмалы, бірде былай өзгереді кішкене, бірде жаңа көңіл күйі түсіп отырады. Бірақ жаңа сабаққа келгенде уақытты ұмытып, 1:45 қашан тез бітеді екен деп емес, кішкене ұмытып, сондай бір көңіл күйі жақсы психологиялық ахуалды орнатып, жаңа баланы өзіңе қаратып, сабаққа назарын салып, түсінген кезінде жаңа бала да сабаққа деген қызығушылығы пайда болады. Сол сияқты мен ең біріншіден ұстаз оқушымен тіл табысу керек. Сабақтан бұрын оқушының назарын өзіне аударса, оқушы барлық сабаққа деген уже қызығушылығы пайда болады, барлық сабақты жазып түртіп алып отырады. Расында дұрыс айтасыздар. Мына ғалым Әл-Фараби тәрбиесіз берген білім адамзаттың қас жауы деп айтады ғой. Осы тұста мұғалімдердің енді мұғалімдерге артылар жүк мол енді. Баланың тәрбиесі білім берумен қатар баланың тәрбиесімен де айналысу күнделікті бір жарты күнде сіздердің қолдарыңызда, сіздердің жауапкершіліктеріңізде. Осы тұста тәрбие жағынан осы балаларға қандай методика пайдаланасыздар? Оқушыларға алдарыңызда отырған тәрбие беруде. Мен өз негізінен 8 жыл бойы осы тәрбие саласында қызмет еттім. Негізгі основной жұмысым осы тәрбиеде. Жалпы әр балаға тәрбиеде ол әр баланың сен күнделікті көңіл күйін қадағалап, міндетті түрде оның жағдайын түсіне білуің керек. Талаппен бірге тәртіпті қоя білу керек. Талап бар жерде, тәртіп бар жерде ол ешқандай тәрбиеде қиыншылық туғызбайды деп ойлаймын негізінен. Дұрыс айтасыз. Менің осы мысалы осы жылдан бастап жеке классым бар. Класс жетекшілікке алған болатынмын. Алғашында қиын деп ойладым, бірақ жаңағы 5-ші сыныптан басталады. Менің сыныбым 5-ші. Және олардың тәрбие жағына келгенде мен оларды кішкене ойындармен еліктіремін. Бірінші тәртіп ең бірінші білімнен бұрын тәртіп жүреді деп түсіндіремін. Тәртіп болған жерде, сіз дұрыс айтасыз, білім де болады. Егер барлығы тәртіпті болып, мұғаліммен бірге жаңа айтқанын алып, тыңдап жүрсе, онда барлығы да болады деп ойлаймын. Жаңа Ақмарал сынып жетекшісімін деп айтып кетті. Осы биылдан бастап алдыңыз. Менің сыныбым биыл бұйырса бітіргелі отырған түлектер, 11-ші сынып бұйырса алғашқы түлектерімді шығарамын өзімнің жеке класымның. Биыл алғашқы түлектеріңізді ұядан ұшырасыз. Бұйырса. Енді Кәмшат, бұл бір ақтық мәре дейміз ғой енді. Жауапкершілігі мол, өте қуанышты кезең енді дегенмен жауапкершілігі де мол. Енді осы 11-ші сынып, бұл енді өсіп тұрған балалар, үлкен өмірге қадам басқалы тұрған түлектер, болашақ абитуриенттер, болашақ студенттер. Оларға осы ақыл кеңес беруде көбіне енді қиыншылық сынып жетекшісі сізге түседі ғой. Қазіргі таңда қалай болып жатыр? Ең бастысы мен оларға айтатыным, адам айтады ғой, жар таңдаумен мамандық таңдауда қателеспеу керек деп. Үнемі естеріне салып, құлақтарына құйып келе жатқаным, болашақ таңдайтын мамандықтарыңды қателеспей таңдаңдар. Қазір көп қой, енді жаңа пайдасын ойлап таңдайтыны бар мамандықты, шын жүрек қалауымен түсетіндері бар. Сондықтан ең бастысы жүрек қалауымен түсіңдер таңдаған мамандықтарыңа, жақсы көріңдер таңдаған мамандықтарыңды. Үйдегі ата-ананы жақсы көріңдер, ұстазды жақсы көріңдер, үнемі үйретіп отыратыным. Менің класым жаңағыдай 11-ші сынып бітіретін күндері, санаулы күндер қалғандықтан қимайсың бір жағынан. Кейде қуанасың, осындай жетістікке жеткіздім ау деп. Қимастық бар әлі, шәкірттеріме 2 ай ғана уақыттары қалды, күн санап жүрміз берсе, соңғы қоңырауға дайындық. Ең бастысы мамандық таңдауда өмірде қателеспесе екен деп тілеймін шәкірттеріме. Ең бастысы
Сіз үшін қуаныштысы, я оқушыларыңыздың жеткен жетістігі? Жетістігі, өмірде өз орындарын әр қарай дұрыс таңдап кетсе, қателеспесе болды. Ол әрбір ата-ананың да арманының орындалғаны, ұстазының да арманының орындалғаны деп. Я, оқушының жетістікке жетіп, ұстазының мәз-мәйрам болғаны, ол ұстазы үшін бір үлкен мерейінің үстем болғаны ғой. Оқушы жетістікке жетіп, мемлекеттік грант алып, оқу орнына, жоғары оқу орнына таңдаған мамандығына түсіп жатырса, сіздер үшін бұл бір нұр үстіне нұр, үміттің ақталғаны деп білеміз. Құрметті Кәмшат, Ақмарал, бүгін студиямызға келіп, сырлы сұхбат бергендеріңізге көп-көп алғыс білдіреміз. Ұстаздық жол ол қиындығымен қызығы қатары жүретін қызықты мамандық. Бала тәрбиелеуде, білім нәрін беруде, білім нәрімен сусындатуда оқушыларды. Сіздерге тек табыс тілейміз, еңбекте табысты болыңыздар, жемісті болыңыздар. Алдарыңызда отқан әр оқушыларыңыз үміттеріңізді ақтап, еліміздің мен дейтін белгілі бір тұлғасы болсын. Сіздерге тек қана сәттілік табыс тілейміз. Ендеше құрметті көрермен, бүгінгі жастар бағдарламасы осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.